Сөйтіп, жаңа құрамдағы мәжілістің алғашқы шалпы отырысында жаңа депутаттар ант берді. Депутаттық қызметіне кіріскен мәжілісмендер алда атқаратын жоспарларымен бөлісті. Ал парламент мәжілісінің төрағасы лауазымына Ерлан Қошанов қайта сайланды. Су жаңа депутаттар бүгін ант беріп, мәжілісмендеріне жайғасты. Жаңа жасақталған мәжіліске қайта төраға болған Ерлан Қошанов ел үмітін ақтайтынын айтты. Яғни, халық қалаулылары халықтың сеніміне селкеу түсірмейтіндеріне сенімді. Бұл мен үшін үлкен мәртебе, сонымен қатар халқымыздың алдында сіздердің алдарыңыздағы үлкен жауапкершілік. Сондықтан өздеріңізбен бірге біздің сайлаушыларымыздың аманатын, мемлекет басшысының реформаларын жүзеге асыру үшін бар күш-жігерімді, тәжірибемді саламын деп уәдемді беремін. Бүгін президентіміз Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев сайланған парламенттің бірінші сессиясын ашты. Біздің барлық бағдарымызды, бағытымызды анықтап берді. Оны сапалы, тез арада іске асыру біздің ортақ міндетіміз. Ол үшін барлық мүмкіндік бар. Ең негізгісі халықтың сенімі бар. Сондықтан сол халықтың сенімін абыроймен барлығымыз бірге атқарайық. Жаңа шақырылым депутаттары ешкімнен қаймықпай, мұқым елдің мұңын биік мінберден жеткізе аламыз деп отыр. Себебі көп партиялы парламентке артылған үміттің жүгі ауыр. Депутат креслосына жайғасқан экс-министр Асхат Аймағамбетов бұрын жинаған тәжірибесі алдағы қызметінде де көмектесетініне сенімді. Біз әрқашанда да өңір аралап жүрдік. Сондықтан проблемалық мәселелер аз емес. Оны біз ашық айтуымыз керек. Енді осы проблемаларды заңнамалық негізде біз шешуіміз керек. Бізде сайлауалды бағдарлама бар. Осы сайлауалды бағдарламада бекітілген басты мәселелермен жұмыс істейміз. Ендігі нағыз жұмыс енді басталды ғой. Сондықтан енді осы айтылған барлық уәделерімізді орындауымыз керек. Бұл жолы парламент қызу пікірталасқа толы плюрализм алаңына айналмақ. Олай дейтініміз, мәжіліске елдегі оппозиция өкілдері де келді. 30 жылы билікті сынға алған Ермұрат Бапи енді мәжіліс депутаты. 25 жыл бойы оппозицияда жүрген адамның осы парламентке тап болуы бұл соңғы елдегі саяси жағдайға баға беретін көрсеткіш деп ойлаймын. Менің бағытым, мақсатым, мұратым, мүддем сол баяғы қалай болды, солай қалады. Мәжілістің жаңа шақырылымындағы әріптестеріне сенат депутаттары да сәттілік тіледі. Болашақта алға қойған ауқымды мәселелерді бірігіп шешу қажеттігін айтты. Негізгі ұстанылған бағыт жалпы Қазақстанды әлеуетін арттыру, елдің тұрмысын жақсарту, халықтың жағдайын мына оңалту мәселесіне байланысты болды. Сондықтан да алға қойылып отырған міндеттер өте өзекті және бұның барлығына біздің парламенттік корпус бірінші кезекте сапалы заңдар қабылдауменен тікелей атсалысады деп сенемін. Жаңа парламенттің құрамы осы талаптан шығуы керек деп есептеймін. Енді қазіргі осы келіп жатқан жаңа мәжілістің алдына қойылатын көптеген талаптар бар, қойылатын көптеген жоспарлар бар. Оның ішіндегі енді бірқатар атап өтетін болсақ, олар әрине болашақта ашық, жүйелі түрдегі тиімді болатын салық кодексін қалыптастыру. Одан кейін енді болашақта мына туризм саласына байланысты көбірек аса мән беру. Және де енді үшіншісі мына адам капиталын дамыту. Оның ішінде енді түрлі әлеуметтік мәселелер. Осылайша 8-ші шақырылымдағы парламент мәжілісінің депутаттары өз қызметтеріне кірісіп кетті. Енді жақын күндері жаңа үкімет басшысын Аманат партиясы ұсынады. Айнұр Қуатқызы, Хабар 24.